Зимбабве президенті Эмерсон Мнангагваға қастандық жасалды. Оқиға Булавайо қаласында өтіп жатқан митинг кезінде болған. Жарылыстан шамамен кем дегенде 49 адам жараланды. Президент сөз сөйлеп біткен соң сахнадан түсе бергенде жарылыс зат іске қосылдыған. Алайда Мнангагва ешқандай зардап шеккен жоқ, тек жандағылар ғана әртүрлі дене жарақаттарын алған. Бұл жағдайға байланысты қазір тергеу амалдары жүргізіліп жатыр.